Нұротан партиясынан Кентау қалалық мәслихатынан ұсынылған бірқатар кандидаттар қала жанашырларымен кездесті. Конвасинг іс-шарасы аясында қалалық әжелер алқасының төрайымы Роза Жұмабаева мен аналар кеңесінің төрайымы Маржан Кривенцованың үйінде болып сайлау алды бағдарламаны түсіндірді. Азаматтардың әлеуметтік әл-ауқаты, өңірдің әлеуметтік экономикалық тұрақты дамуының көрсеткіші деген Үсенбек Рахмет, денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік салада сапалы қызметтерге қол жеткізе отырып, қала тұрғындарының өмір сүру жағдайын арттыруға күш салатындығын айтып өтті. Бұл үшін Нұротан партиясы медициналық ұйым қызметкерлерінің біліктілігін арттыруға, тұрғындарды скринингтен уақытылы өткізуге, медициналық ұйымдардың материалдық техникалық базасын нығайтуға, шалғай ауылдарда жедел жәрдем қызметін қол жетімді етуге ықпал етеді. Сайлаушылар да өздерінің ақжарма тілектерін білдіріп сәттілік тіледі. Енді жұмыс болғаннан кейін кемшіліксіз болмайды. Кемшілікті жүре түзету керек деп ойлаймын. Нұротан партиясының алға қойған мақсаттарының барлығы орындалатын, көзге көрінетін жұмыстардың бәрі белгілі. Сондықтан да ең негізгі мақсат, қазіргі бұл сайлаудағы мақсатымыз таза әділ өткізу. Егер таза әділ өткізетін болса, біздің алға қойған мақсаттарымыздың бәрі орындалады деген сенімдемін.